Қайырлы күн, құрметті көрермен. Сіздермен бірге мен Мұхит, және біз бүгін келесі бір қараша айының физика пәнінің талдау тестін, нұсқа талдауын қазір талқылайтын боламыз. Ал енді көп сөз бастайық. Бірінші есеп, бізде автомобиль жолдың түзу сызықты бөлігінде тежеледі. Үдеу векторының бағыты дейді. Енді алғашқы бір теория сұрақтарының бірі. Енді жауабы өте оңай. Бірінші сұрақ болғаннан кейін бізде әрине қозғалысқа қарсы болады. Сондықтан бізде жауабы болады. Келесі есеп. Дене тұрақты 15 метр секунд жылдамдықпен қозғалғанда 2,5 сағатта жүретін жол дейді. Бұл да бір оңай есептердің бірі. Бәріміз білеміз. S тең 15 метр секунд, яғни вт болатын болса 15 көбейтілген 2,5 сағат, тек 2,5 көбейтілген 60 минут бар бір сағатта, және әр минутта 60 секунд бар, көбейтілген 60 дейік. Онда біз калькуляторға салсақ, біз көбейтілген 60 көбейтілген 2,5 көбейтілген 15 135 мың метр шықты, яғни ол бізде 135 километр. Жауап. Және келесі есеп. Массасы 5 килограмм дененің 15 метр секунд үдеумен құлау үшін оған әсер ететін күш дейді. Бізде бұл жерде салмаққа байланысты естеріңізде ме? Лифттің формуласы бар еді ғой. Лифт бізде төмен қарай қозғалған кезде қалай болатын еді? mg минус a болатын. Ой, кешіңіздер, наоборот. ma минус g болатын. ma минус g. Сонда салмақ тең болады массасы 5, үдеу бізде 15 метр секунд минус 10 тең болады 5 көбейтілген 5 тең 75. Жауабы а болады. Жоқ, ой, 5-ке 5 көбейтсек 25 екен ғой. 25. Анда жетсек. 25. Серіппенің потенциалдық энергиясының абсолют ұзаруға байланысын көрсететін төмендегі диаграммада максимал қатаңдыққа сәйкес келетін нүкте дейді. Так, энергияға байланысты болатын болса, анда бізде мынандай формула бар еді, қатаңдыққа байланысты. Ax квадрат бөлінген 2 деген. Енді бізде қатаңдыққа сәйкес келетін нүкте істеп тұр. Демек, қатаңдықты біз нүктеуіміз керек. 2e бөлінген x квадрат. Сонда бізде энергия көп болу керек. Энергия көп нүкте, ал ұзаруы аз болу керек. Ондай нүктелерден бізде ең жақыны ол үшінші нүкте болып тұр. Яғни потенциалдық энергиясы көп болып тұр, ал x ұзаруы бұл нүктеде аз болып тұр. Сондықтан С жауабы болады. Келесі есеп. 0,1 метр секунд тұрақты жылдамдықпен қозғалыстың алғашқы 5 секунд ішінде массасы 20 тонна лифтті көтеретін арқанның керілу күшінің жұмысы дейді. Так, бізде берілгені v тең 0,1 метр секунд жылдамдық, 5 секунд уақыт берілген, масса берілген 20 мың килограммда, сразу өрнекке салайық, және көтеретін арқанның керілу күшінің жұмысы дейді. Жұмысты сұрап тұр. Яғни a тең fs. F-ті біз mg дейміз, s-ті біз v деп ашылсақ болады. Сонда жаққа жазайық. 5 көбейтілген 10 көбейтілген жылдамдық 0,1 көбейтілген уақыт. Так, ой, бізде масса 20 мың ғой. Масса 20 мың килограмм. Көбейтілген 10 көбейтілген 0,1 көбейтілген 5. Екен қысқартып жібере салайық дәрежелермен. Сонда 5-ті 20 мыңға бөлсек 100 мың джоуль, яғни 100 килоджоуль. 100 килоджоуль. Келесі адиабаталық процесс кезінде 1400 джоуль жұмыс атқарған газдың ішкі энергиясының өзгерісі дейді. Адиабаталық процесте бізде білеміз А тең минус дельта U деп тұр. Бізде 1400 джоуль жұмыс атқарған деп тұр, яғни демек минус А болады. Минус А тең минус дельта U. Минус 1400 джоуль тең болады минус дельта U. Яғни минустар плюс болып кетеді тағына. Дельта U тең 1400 джоуль болады. С жауабы.
Келесі, суық бөлмеде сүттің бетінде қаймақтың тез пайда болу себебі. Кезекті бір теория сұрақ қызықты. Диффузияның тез жүруі дейді. Жоқ, диффузия бізде ол мынау бар ғой, шайға қант салған кезде, немесе шайды яғни құршай салған кезде, иә, кәдімгі заварка дейміз ғой, соның таралуына байланысты құбылыс диффузия, ол болмайды. Брондық қозғалыстың баяулауы, иә, яғни тез қаймақтың тез пайда болу себебі температура төмендейді дағыны, молекулалар жай қозғалады, яғни қозғалысы, бронд қозғалысы, яғни хаосты қозғалыс қой, соның төмендеуі. Конвекция процесінің баяулауы, конвекция ол бұл емес, ол неге, сәулеге байланысты. Жылу алмасудың аты ол да емес, яғни б жауабы дұрыс болады. Келесі, егер маятник 3 секунд ішінде 6 тербеліс жасаса, тербелістің периоды. Периодтың формуласы оп оңай, бәріміз білетін, т тең 3 секунд ішінде бізде т бөлінген н ғой. 3 секунд ішінде 6 тербеліс жасаса, 0,5 болады. 5 секунд. А жауабы. Келесі. Жылдамдығы 1640 метр секунд, ал жиілігі 820 герц дыбыс толқынының ұзындығын табыңыз. Кешіріңіздер. Бұл жерде толқын ұзындығына байланысты лямбда тең жылдамдық бөлінген жиілік деген бізде формула бар. Сонда 1640-ты біз бөлеміз 820-ға тең болады 2 метр. Жауабы болады. Келесі. Төмендегі сурет өткізгіштегі тоққышының өткізгіш зарына түсірілген кернеуге байланысты өзгеру графигі берілген. Өткізгіштің кедергісі дейді. Мына жерден біз бір нүкте таба аламыз ба? Так, графиктен. Аха, мінекей осындай бір нүкте бар екен. Дәл өтетін, иә. Кернеу 8 кезде тоққышы 2 миллиампер. Сонда біз кедергіні табатын формулаға саламыз. R тең UI. Кернеу бізде 8 бөлінген ампер, яғни тоққышы 2, оның минус 3 дәрежесі. 8-ді 2-ге бөлсек 4, оның минус 3 дәрежесі жоғарыға плюс болып барады, оның 3 дәрежесі Ом болады. Ондай жауап бізде Д жауабы, яғни 4 килоом. Массасы 60 килограмм спортшы 10 метр биіктіктен секіріп, суға 10 метр секунд жылдамдықпен сүңгігендегі оның орташа кедергі күші. Қызық есеп, және кішкене күрделі болуы мүмкін. Кедергі күші деп тұр, яғни ауаның қарсы атқарған жұмысы деуге де болады ғой, ал біздер жұмыстың формуласын бәріміз білеміз, А тең Fs. Енді біздің жағдайымызда биіктіктен құлап тұрғаннан кейін FH дей салайық. Сонда оны табу үшін бізге F'ті табу керек болып тұр ғой, кедергі үшін. Былай болады. Бізде бастапқыда ол белгілі бір биіктікте тұрды, MGH деген. Және ол сол биіктіктен суға қарай секірді. Минус mv квадрат бөлінген 2. Енді осы жерден қазір шығу керек. H-ты біз былай жасайық. F көбейтілген 10 метр тең болады m 60 көбейтілген 10 көбейтілген 10 минус 60 көбейтілген жылдамдығы 10-ның квадратын сразу 100 дейік, бөлінген 2. Сонда F көбейтілген 10 тең болады мұнда 6000 минус 6000 2-ге бөлсек 3000, иә. Так, мына жаққа барып жазайық, мынаның барлығын. Сонда F көбейтілген 10 тең болады 3000. Сонда F тең 3000-ды 10-ға бөлсек, бізде 300 болады. 300 ньютон деген жауап шығады екен. Бұл жауабы. Енді осылай шығу керек. Калькуляторға салатындай ештеңе жоқ, иә. Келесі есеп бізде массасы 12 килограмм, жылдамдығы температурасы 3 көбейтілген жарық жылдамдығы бөлінген 2 болатын дененің толық кинетикалық энергиясын анықтаңыз. Толық кинетикалық энергиясы, бізде толық кинетикалық энергияның мынандай формуласы бар. Е тең мына жерде гамма минус 1 көбейтілген мс квадрат деген. Гамма деген не десеңіздер, бұл жерде бұл релятивистік коэффициент, яғни осы бізде толық кинетикалық энергияны тауып тұр деп тұр ғой.
Бірінші бізге осы коэффициентті табу керек. Ол коэффициент табу үшін гамма тең мында 1 бөлінген тубырасында 1 минус в квадрат бөлінген c квадрат деген формулаға саламыз. Сол кезде 1 бөлінген тубырасында 1 минус жылдам бізде мына жерде беріліп қойған, мынау бізде в. Ал егер осыны квадраттайтын болсақ, бірден мына түбірасты үсті квадраттасақ 3 болады, с-ны квадраттасақ с квадрат бөлінген мына жақта 4 астына түсіріп жібере салайық, и с квадрат. Сонда мына с квадраттар қысқарады, тең 1 бөлінген түбірасында 1 минус 3 бөлінген 4 0,75 тең 1 бөлінген 1-ден 0,75 азайтсақ ол 0,25, 0,25-тің түбірі 0,5, 0,5, 1-ді 0,5-ке бөлсек 2 дейді. 2-ден енді мына жерде 1-ді азайтсақ, 0,25 қой, 0,25-тің түбірі 0,5. 0,5, 1-ді 0,5-ке бөлсек, ол 2 деген қойып көрейік мына энергия формуласына. Е тең сонда масса 12 көбейтілген с квадрат 3 көбейтілген 10-ның 8 дәрежесінің z квадраты. 12 көбейтілген 3-ның квадраты 9, 10-ның 16 дәрежесі болады мынау. Тең 108 көбейтілген 10-ның 16 дәрежесі джоуль шығады. Жауаптарды бізде 18 дәрежемен берген, онда былай жазайық. Тең 2 тұр жылытсақ 1-ден 0,8, 10-ның 18 дәрежесі джоуль. Сонда бір жауабы болады. Келесі есеп. Төменде дененің жүрген жолы мен уақыт арасында байланыс графигі берілген, дененің барлық жолдағы орташа жылдамдығы. 0 мен 1 секунд аралығында бізде 20 метр жол жүрген, яғни 0,1 секунд деп қойып, 20 метр. Ал 1 мен 3 секунд аралығында 0 метр. 1 мен 3 секунд аралығында 0 метр еткені 30 болып тұр. Келесі бізде мынау 3 пен 6-ның аралығында 3 пен 6 секундтың аралығында 60-тан 20-ны азайтып тастасақ 40 метр жол жүрген. 40 метр жол жүрген. Ал бізде общий кеткен уақыт ол бізде 6 секунд. Сондықтан орташа жылдамдықты табу үшін forward деп қоя салайық. Барлық жолдарды, яғни S барлығын орташа S бөлінген T уақытқа. Сонда S бізде 60 метр болды, барлық жүрген жолы орташа болмайды екен, кешірім сұраймын. Бөлінген 6 болады. 6 секунд сонда 10 метр секунд. Негізі шығарып та қажет жоқ, бұл есепті өйткені байқасаңыздар, мына жерде соңғы нүкте тұр ғой. Яғни вообще 60 метр жол жүрген 6 секундтың ішінде осыдан қара салуға болады. Келесі магнит ағыны 7 миллисекунд ішінде 21 милли веберге өзгереді. Осы контурдағы индукциялық ЭКК дейді. Уақыт берілген 7 және біз не берген? F берген ғой. Магнит ағыны так 21 вебер. Бізден андай формула береді эффектінің тең F бөлінген T деген. Сондықтан осыған саламыз 21 көбейтілген 10-ның минус 3 дәрежесі бөлінген 7 көбейтілген 10-ның минус 3 дәрежесі. Сонда 10-ның минус 3 дәрежесі қысқарады да 21 7-ге бөлсек 3 қалады. Жауабы мінекей 3 вольт. Нүктедегі өріс кернеулігі 40 ньютон бөлінген кулон. Егер заряд 10-ның минус 8 дәрежесі кулонға тең болса, онда оның нүктеге дейінгі қашықтығы дейді. Бұл жерде біз осы формуланы қолданамыз. Е тең ку бөлінген r квадрат деген. Бізден сұрап тұрғаны r-ді, яғни r-ді өрнектеп алсақ, r квадрат ку бөлінген е. Демек, r тең түбірасында k көбейтілген q бөлінген e. Соны салып көрейік. R тең 9-ның 9 дәрежесі көбейтілген 10-ның минус 8 дәрежесі бөлінген 40.
тең мына жерде айтады. Так, оны минус 8 дәрежесі болады, бір дәрежеге қалып кетеді, 10 қалады. Сонда 9-дан көбейтсек 90 бөлінген 40. Сосын төрден шығарсақ, қазір бөліп 90 бөлінген 40 2-де 25 болады екен. Турасында 2-де 25. Бұны төрден шығарсақ 1,5 метр деген жауап шығады. С жауабы. Келесі бір есеп. 1,4 металл шарлардың Q1 тең минус 5 Q үтір Q2 тең 7 Q1 Q-да Q4 тең минус 5 Q зарядтары бар. Алдымен Q1 мен Q2 зарядтарын тигізеді. Сосын қайта бастапқы орнына келеді. Сосын Q4 пен Q3-ті тигізеді бір-біріне. Сосын қайтадан орнына алып келеді. Содан соң жаңа пайда болған әрбір жүйеден бір-бір зарядты алып, оларды өзара тигізіп, қайтадан бастапқы орнына келген кездегі осы екі шарлардың заряды. Мәссаған. Мынау ұзын текстте есеп болғанымен енді қиын көрінуі мүмкін, бірақ енді өте оңай. Жарайды. Бірінші Q1 мен Q2 системасы, иә. Минус 5 Q мен 7 Q. Екеуін тигізген кезде бізде 2 Q болады. Сосын Q4 пен Q3-те бізде 1 Q және минус 5 Q. Екеуін тигізетін болсақ минус 4 Q. Ал содан кейін зарядтарын өзара тигіз дейді. Содан соң бірінші және екінші зарядтар жүйесінен бір зарядтан алып, оларды өзара тигізіп, қайтадан бастапқы орнына әкелді дейді. Так, мына жақта 2-ге бөлді ғой, кейін Q, минус 2 Q, минус 2 Q. Енді мына жүйе бар бізде, и мына жүйе бар. Осы әрбір жүйеден бір-бір зарядтан алып келіп тигізеді дейді. Яғни Q минус Q тең болады минус Q-ға. И соны 2-ге бөліп тастаған. Қайтадан бастапқы орнына алып келген, яғни өзара тигізіп. Сонда минус 0,5 Q, мына жақта минус 0,5 Q болады. Бар жауабы. Массасы 50 килограмм құрғаққа қарсы толық жанғанда бөлінетін жылу мөлшері дейді. Бұл тіпті де оңай есеп. Өйткені бізде мынандай формула бар. Q тең m лямбда деген. Бізде уже жану жылуын беріп қойған. Сонда 50 көбейтілген. Мына жерде 1,0,7 дәрежесі дейді. 5,8 дәрежесі. Жауапқа қарайтын болсақ, жауап. Келесі есеп, суреттегі координатасының өзгеру келтірілген дененің орналастыруын анықтаңыз. Мәссаған, мына суреттің орналастыруын қайтып анықтаймыз деген ой келуі мүмкін. Өйткені мына көріп тұрсыздар, мына жерде именно мына траекторияға қарап, мына сызықтарға қарайтын болсақ, табу өте қиын. Дұрыс біз етпейміз. Біз математик достарымыздың формуласын пайдаланамыз, яғни Пифагордың формуласын. Былай болады. Мына жақта бастапқысы 10, 40-пен аяқталып тұр, иә. 40-тан 10-ды азайтсақ 30 метр, иә. Ана жерде 10, мына жерде 50. 10-нан басталып 50-мен бітіп тұр, демек 40. Енді бізге мынаны орналастыруын табу керек болып тұр, яғни қанша метрге. Сонда біз Пифагорға саластық болады. Так, x квадрат салай отыр. Сонда 30-дың квадраты соған 40-тың квадраты. Бірде конечно. X квадрат тең турасынан жақта 900 соған 1600, x квадрат тең болады. Нақты турасында 2500 бола ма? 2500, сонда жақта x тең, жақта 50 қалады екен. Жауап 50 метр болады. Дұрыс қой, координатасын өзгере келтірген дененің орналастыруын анықтаңыз. Келесі есеп, жартылай аралау периоды 2 жыл болатын радиоактивті элементтің 6 жылдан кейін қанша процент қалады? Бұл жерде мына формуланы пайдаланамыз. Атом физикасында, атом ядро физикасындағы 2 минус 6 уақытпен жартылай ыдырау периоды деген. Бізде қанша процент қалады соны сұрап тұр. N тең N0 көбейтілген 2. Жартылай ыдырау периоды 2 деп тұр. Демек ол астында болады. 6 жылдан кейінгі уақыт, иә. 6 жыл сонда N тең N0 көбейтілген 2-нің минус 3 дәрежесі. N тең N0. 2-нің минус 3 дәрежесі ол 1 бөлінген 8, N тең N0.
1 бөлінген 8 ол 0,125 болу керек. Өйткені 1-ді 2-ге бөлсек 0,5, 0,5-ті 2-ге бөлсек 0,25, 0,125. Демек, осы жерден біз көріп тұрық, бұны енді 100%-ға көбейте салайық, өйткені процентпен берілген жауабында, яғни 12,5% болады қалатыны. Бастапқыда ол осынша болды, бірақ соңғысын анықтау үшін бізде жартылай айлық периодымен уақыты берілген, қанша жыл тұрғаны, соны көбейте саламыз бастапқыдағы мәнге. Сонда біз 12,5 деген пайызды жауапты аламыз, яғни 12,5 деген. Келесі есеп, құбырдың тар жеріндегі судың ағыш жылдамдығы 8 метр секунд болатын болса, осылардан диаметр 4 есе үлкен жеріндегі ағыш жылдамдығы дейді. Біздер анда шексіздік теңдеуі дейтін бар еді ғой, S1 V1 тең S2 V2 деген. Осыған салайық. Тар жеріндегі судың ағыш жылдамдығы 8 метр секунд болса, осыдан диаметр. Так, S1 көбейтілген 8 метр секунд тең болады. Уже диаметрі 4 есе үлкен жерде тұр. Жоқ, былай жасайықшы. Біздің ауданды ашайық былай. Диаметрмен берілген формула бойынша пиді квадрат бөлінген 4 деп көбейтілген V1 тең пиді квадрат бөлінген 4 көбейтілген V2. Енді осыған салайық. Бастапқыда оның диаметрі өзгермейді. Пиді квадрат бөлінген 4, сол кездегі жылдамдық 8 болады. Кейін оның диаметрі 4 есе үлкейеді. Яғни 4d квадрат бөлінген 4 болады. Көбейтілген осы кездегі жылдамдықты сұрап тұр бізден мынаны. 4-терді қысқартып жіберейік, пиларды қысқартып жіберейік. Соны мұнда 8 мен d квадратпен 8 қалады, көбейтілген 8 тең. Мұнда 4d квадраттың квадраты 16d квадрат, көбейтілген v болады, d квадраттар қысқарады, сонда v тең 8 бөлу 16, 0,5 метр секунд болады. Жауабы да. Келесі. Суретте көрсетілген екі дененің импульстері бірдей, егер екеуі абсолют серпімсіз соғысатын болса, онда денелердің соқтығысынан кейінгі жылдамдықтары. Мына есепті шығарудың да қажеті жоқ. Өйткені бізде байқасаңыздар, екі дененің импульстары бірдей деп тұр. Импульстері бірдей. Және екі дене бір-біріне қарама-қарсы бағытта қозғалып бара жатыр. Импульстар яғни қарама-қарсы бағытта қозғалатын болса, азаяды. P1 минус P2. Мына импульс тең 0 болады. Яғни импульстары бірдей, еще олар бір бағытта қозғалып келіп жатыр. Серпімсіз соғысады оның үстіне. Серпімсіз соқтығыстан кейінгі импульс 0-ге тең болады. Егер импульс 0-ге тең болатын болса, бізде формула бар ғой, P тең mv деген. Демек, масса жылдамдықта бәрі 0-ге тең болады. Сондықтан серпімсіз соқтығыстан кейінгі денелердің жылдамдығы бізде 0 болады. Жауабы А. Изохорлық процесс кезінде идеал газ температурасы 25%-ға, ал қысымы 40%-ға артты. Массасы тұрақты газдың бастапқы қысымы. Изохорлық процесс бізде көлем тұрақты, P бөлінген T, P1 T1, тең P2 бөлінген T2. Енді біздің жағдайда басында P бөлінген T болып тұр. Кейін қысымы 40 килопаскальға артады. P қосылған 40 килопаскаль дей салайық, бөлінген температурасы болатын болса 25%-ға артқан. 1,25 Т. Сол кездегі бізде P-ны сұрап тұр, яғни Т-ларды қысқартып жіберсек, сонда 1,25-ға көбейтіліп барады. 1,25 P тең P қосылған 40 килопаскаль К дей салайын, 40 К. 1,25 P-дан P-ны азайтсақ 0,25. 0,25 P тең 40. Сонда P тең 40 бөлінген 0,25. Ол бізде қанша болады шамамен? 40 бөлінген 0,25. 160 екен. Яғни 160 килопаскаль. А жауабы болады. 23. Әрқайсысының кедергісі 50-15 өткізгішті бір-бірімен параллель жалғандағы жалпы кедергісі. Параллель жалған кезде кедергілер бізде 1 бөлінген R болады, R жалпы. Сонда сразу есептеп кете берейік. 1 бөлінген 50, қосылған 1 бөлінген 50, қосылған 1 бөлінген 50, қосылған 1 бөлінген 50, қосылған 1 бөлінген 50. Так, 1 бөлінген R жалпы. Ортақ бөлім бәріне 50-ден болды. 50-ді әрқайсынан бөліп шықсақ 1 болады. 1 қосылған 1. Сонда 5 бөлінген 50 болады. Енді мынаны төңкеріп жіберейік, мына екеуін. Сонда R жалпы 50 бөлінген 5 болады. 10 болады екен. Жауап. Мәссаған.
сегізінші сынып оқушы азамат бұрынғы уақытта қолданылған интеллекті таразының жұмыс жасау принципін түсінгісі келді. Екі иіні тең таразының екі жағына массалары суретте келтірілген екі жүкті қойды. Таразы тепе-теңдікте болуы үшін суретте М әрпімен келтірілген кіртасты жылжытты. Кіртастың жылжи алатын жалпы 10 бөлігі бар. Егер М кіртасы 5-ші бөлікте тұрған кезде таразы тепе-теңдікте болатын болса, онда бұл кіртастың массасы. Бұл бізде бір статиканың бір есебі екен, иә. Так, былай жасайық. Жалпы мұнда да 10 бөлік, мұнда да 10 бөлік болып тұр ғой. Сонда мынақта 12 грамм, иә. 12 грамм көбейтілген мына жақтың 10 бөлігі тең болады. Мына жақта да бізде 10 грамм деп тұр, иә. Былай істейікші, бірінші 10 бөлігін жазайық. 10 көбейтілген. Так. Қате. Формуланы жазайық. F1 T1 тең F2 D2, иә. F-ті ашатын болсақ mg тең mg D2. G-ларды қысқартып жіберейік. Сонда M1 T1 M2 T2. Біріншісінің массасы бізде 12 көбейтілген расстояние 10 центрден. Екіншісінің массасы болатын болса, массасынан бірінші біз диаметрін жазып алайық, ұзындығын жазып алайық. Центрден 10 көбейтілген бізде массасы, бізде мұнда 10 грамм тұр. Бірақ плюс еще мына бір кішкентай бір тасты қойып қойған, иә. Тепе-теңдікке қою үшін. Мұнда плюс 5x деп аламыз. Бізге осының массасын табу керек қой. Ал 5x деп алған себебіміз ол осы жерде тұр, яғни тура ортасында тұр. Сонда мына жақта 12 мен 10-ды көбейтсек 120, тең 10 мен 10-ды көбейтсек 100, осыған 5x, 120-дан 100 алсақ 20, тең 5x, x тең 4 грамм болады екен. Сонда Б жауабы. Суретте оңға қарай жылжып бара жатқан толқынның фрагменті келтірілген. Дәл осы уақыт моментінде қай нүкте төмен қарай қозғалуда? Бұл тіпті оңай есеп, өйткені айтпаса да түсінікті. L, өйткені K ол бізде жоғары қарай болып жатыр, кесіміз. Ал М нүктесі, яғни мына жақта астыға қарай түсті да ғана қайтадан жоғары қарай көтеріліп жатыр. Ал L бізде как раз таки төмен қарай қозғалып барады. Жауабы Б жауабы. Контекст десек, келесі санитарлық нормалар бойынша жаз мерзімінде оның деңгейі шамамен 40-60% арасында болуы керек. Ал қыс мезгілінде бөлмелердегі ылғалдылық 25-30%-дан аспайды. Оның себебі үйде жұмыс істеп тұратын тоңазытқыш, теледидар, газ плитасы және де тұрмыстық аспаптарынан болады. Ал балалар бөлмесінде 45-60% шамасы болғаны дұрыс. Көлемі 50 метр куб, ал температурасы 21 градус болатын бөлмеде 200 грамм су буы бар. Судың осы температурада қанқан буының қысымы 2,48 килопаскаль дейді. Бірінші сұрақ, жылу құрылғылары тұрмыстық аспаптардың ауа ылғалдылығын төмендеу себебі неде? Так, ауаның көп бөлігінен жоқ, ол құрылғылар мүлде ауа бөлмейді, бұл жауап болмайды. Ауаны құрғатып жіберуінен, иә, осы жауап болады. Бұл жауабы, өйткені холодильник болсын, үйдегі микроволновка болсын, ауаны құрғатып жібереді, үйдегі ауаның бәрін. Ауаны ығыстырып сыртқа шығаруынан жоқ, ол кондиционер немесе қалай айтушы еді әлгі, кондиционер емес қой, ауаны сыртқа шығарады, немесе вентилятор емес та. Ауаны ылғалдандырып жіберуінен жоқ, мүлдем олар ылғал бөлмейді, сондықтан Б жауабы болады. Келесі, бөлмедегі ауаның абсолют ылғалдығы. Абсолют деп тұр, осы сөзге мән берейік. Абсолют десе, онда жай ғана М бөлінген В формуласымен табылған. Рho тең М бөлінген В. Бөлмеде 200 грамм су массасы бар, су буы бар, яғни 200 грамм бөлінген көлемі 50. Енді мына граммды қ-ға айналдырмаған себебі қатты өтпеңіздер, өйткені жауапта бізде грамммен берілген, сондықтан 250-ге бөлетін болсақ 4 грамм бөлінген метр куб болады. А жауабы болады. Ауаның салыстырмалы ылғалдығы. Енді осы жерде бізде салыстырмалы ылғалдықтың мынандай формуласы бар. Абсолют жаңағы ылғалдылықпен бөлінген салыстырмалы толық. Бізде мынау жоқ. Оны табу үшін біз мына формуланы қолданамыз. Яғни Менделеев Клайпейрон. ПМ тең Рho РТ. Жерден Рhoны өрнектесек,
rt, ой, жоқ, пм бұл. ом бөлінген rt. Мына жердегі шығарайық. R тең. Бізде қанқан буының қысымы беріп қойған 2480 паскаль көбейтілген малярлық масса 18 10 минус 3 дәрежесі бөлінген R. Ол тұрақты 8-31. Ал температурасы болса 21 градус. Оны кельвинге айналдыратын болсақ 294 кельвин болады. Сосын енді калькуляторға салып көрейік. 8 көбейтілген 18 бөлінген 8-31 бөлінген 294. Шамамен 0,018-27 болады екен. Килограмм бөлінген метр куб. Осыны апарып қоямыз. Жаңа бізде шықты ғой, жауап 4 грамм бөлінген метр куб деген. Оны килограммға айналдыратын болсақ, 4-ті 1000-ға бөлеміз. Так. 0,04 болып бөлінген. Мынаны апарып қоямыз. Жаңа шығарғанымызда 0,018-27 көбейтілген 100%. Сол кезде бізде шамамен 0,21-89 пайыз шығады екен. Пайыз емес пока что. Пайызға айналдыру үшін бізге 100-ге көбейту керек. Сонда мына жаққа жазайық. Тең 0,21-8 көбейтілген 100%. Тең 22%. Шамамен С жауабы. Егер бөлмеге тағы 200 грамм су буымен толтырсақ, ауаның салыстырмалы балдығын есептеңіз дейді. Салыстырмалы балдығы осымен бізде 200 грамм су буымен толтыратын болсақ, біріншіден абсолютті ылғалдылық өзгереді. Яғни басында бізде 200 болды, оған тағы 200 грамм қосатын болсақ, оны 400 грамм болады. Оны 50-ге бөлсек, значит 8 грамм метр куб болады. Енді салыстырмалы балдығын табайық. Осы жерде 8 грамм метр куб, яғни 8 бөлінген 1000 килограмм айналдырайық. Еще бөлінген жаңағы 0,018-27. Тең сонда 8 бөлінген 1000 көбейтілген 0,018-27 көбейтілген 100%. Тең 8 бөлінген 1000 бөлінген 0,018-27. Шамамен 0,43 7 көбейтілген 100% шығады екен. Бұл енді жауаптарына қарасақ 44% дегенге келіп тұр. Д жауабы. Келесі, ауаны салыстырмалы балдығын 60%-ке жеткізу үшін бөлмені қосымша қанша мөлшерде сумен толтыру керек? 60%-ке деп тұр, демек 0,6 дейік. Тең абсолют бізде жаңағы формуласы m бөлінген v ғой, бірақ бізде тағы қанша сумен толтыру керек деп тұр. Яғни басында 200 грамм болды, иә. 200 грамм, сонда қосылған x тағы да бөлінген көлем, және бөлінген салыстырмалы ылғалдылық. Ана болды ғой, салыстырмалы. Мұнда жазайықшы бірінші. 0,6 тең, сонда 200 қосылған x көлем массасы береді. Біз мына мәнді бағаны шығардық. Ол 0,018 еді. 27. Демек, осы жерден мұнда шығарайық. Мына көлемді мұнда апарып көбейтеміз, және мына санды сразу көбейтейік. Сонда 0,6 көбейтілген 0,018-27 ол бізде 0,096-2 екен. Көбейтілген v. Көлемді де берілген бізге. Көлемді сразу 50 дей салайық онда. Сонда мына жақта 200 қосылған x болады. Мына екеуі 50-ге осы санды көбейтетін болсақ, 0,54-81 шығады. Мына жақта 200 граммнан айналдыруға ұмытып кетіппіз. Бұны граммға айналдыратын болсақ, 0,2 болады. 0,2 плюс x. Енді мынаны азайтатын болсақ, минус 0,2 тең, сонда 0,348 грамм болады екен. Килограмм, иә. Ал енді бұны 1000-ға көбейтсек, бізде осы жауап шығып тұр ғой, Д жауабы. 348 грамм болады екен.
Так, келесі енді 2 балдық есептер. Бізде 2 элемент берілген. Яғни біріншісінен екіншісіне айналғанға шейін қандай ыдырауларға ұшырайды дейді. Осы процесс барысында өтетін альфа және бета ыдырауларын олардың сандарымен сәйкестендіріңіз. Бізде альфа ыдырауы ол 4-2, ал бета ыдырауы бізде 0-1 еді. Енді басында 232-де жазып қояйық. 232 тағы бөлінген 90 болды. Кейін 220-да 86 болып қалды. Енді былай есептей салуға болады. Мысалы, басында 232 болды да, кейін 20 болып қалды. Яғни, бұл деген сөз 12-ге азайып қалды. Демек, 3 рет альфа ыдырау болды деген сөз. Бірінші жауабы альфа ыдыраулар саны 3 болады. Енді бета ыдыраулар санын сұрап тұр. Бета ыдырауда бізде төбесінің қаншаға өзгергенін маңызды емес, өйткені бәрі бірден 0 азайтылады. Ал астына мән беретін болсақ, -1, иә? Яғни басында 90 болды, кейін 86 болып қалды. Демек, бета ыдыраулар саны бізде 4 рет болды деген сөз. 4-ке азайып кетті. Иә. Сонда С H жауабы. Келесі есеп. Так, суреттер ұзындықтары 2 метр және 1 метр болатын бөліктерден тұратын сымның индуктивтілігі 0,5 Тесла болатын магнит өрісіне қойылған сымнан 4 ампер ток күші өтетін болса, осы бөліктерге әсер ететін ампер күштерін олардың мәндерімен сәйкестендіріңіз дейді. Ұзындығы 2 метр бөлікке әсер ететін ампер күшінің мәнін сұрап тұр. Бірінші 2 метр бөлік. Так, бізде бұл жерде бұрыштар маңызды. Мына жерде 37 болып тұр, иә? Демек, мұнда да 37 деген сөз. Ал біз мынаны былай перпендикуляр жүргізетін болсақ, 90 градус болса, демек мына жер 53 деген сөз. Сонда алғашқы 2 метр бөліктің ампер күшін тапқан кезде біз осы 53 градусты алатын боламыз. Сонда F тең бил синус альфа ғой. Бізде индуктивтілігі 0,5 көбейтілген ток күші 4 көбейтілген ұзындығы 2 көбейтілген 53, яғни синус 53-те 0,8 тең болады 0,5 көбейтілген 8 көбейтілген 0,8. 3-те 2 ньютон болады екен. 3-те 2 ньютон. Екіншісінде де осы формула, бірақ ол жерде біз уже біріншіні алға жазып қояйық. 0,5 көбейтілген 4, ұзындығы 1, ал арасындағы бұрыш, яғни мынау 90 градус болып тұр, және арасында 37 градус болып тұр. Демек, 0,6-ны аламыз деген сөз. 0,6. Сонда 0,5 пен 4-ті көбейтсек 2, 0,6 мен 2-ні көбейтсек 1-де 2 ньютон. Демек, H жауабы болу керек. Так, дұрыс қой, 0,5, 4, 0,6, иә. Келесі бір есеп. Суретте екі нүктеден бір-біріне қарама-қарсы гидроциклмен жүзген оқушылардың арақашықтығы және өзен ағысының жылдамдығы келтірілген. Оқушылардың жылдамдықтарының мәндері бірдей. Оқушылардың жүзу жылдамдықтарының әртүрлі мәндерімен олардың А нүктесіне кездесу қашықтығымен сәйкестендіріңіз дейді. Так, ең алғаш табу керек нәрсе ол, егер әр оқушының жылдамдықтары 3-5 метр секунд болса, олардың кездесу орнының А нүктесінен қашықтығы. Гидроциклы біреуі қарсы және біреуі бағыттас. Былайша екеуінің бірінші жылдамдығын тауып алайық онда. 2 V оқушы болады бізде, иә? Так, тең. Бірінші жағдайда бізде бірінші оқушы ол өзеннің ағысымен, ол өзен. Екіншісі V оқушы ол қарсы өзен. Ал енді сосын екеуінің кездесу уақытын табу үшін Т тең жалпы расстояние арақашықтық 210 метр бөлінген осы 2V оқушы болады. Сонда 210 мен 2-ні қысқартсақ, мұнда 305 қалады, мұнда V оқушы қалады. Және мына жерде түсіну керек қой, екеуінің общий жылдамдығын табу үшін осыны пайдаландық, өйткені біріншісі өзенге қарсы болса, мұнда мына жақта уже өзеннің бағытымен деген сөз. Енді S-ті табу керек бізге. Неше А нүктесінен қашықтығын табу керек. SA деп қойын. Тең
А нүктесінен деп тұр, иә. Демек, А нүктесінен бара жатқан бала ол бізде өзеннің ағысымен бара жатыр. Сонда біз В оқушы қосылған В өзен дейміз. Көбейтілген Т. Енді СА тең болады. Мына жерде біз Т-ны тауып алдық қой, осында әкеп қоятын болсақ, 105 бөлінген В оқушы, и жақсыны ашып жіберетін болсақ, мына В оқушы мен мына В оқушы бөлініп 1 болып кетеді. Сонда 1 қосылған В өзен бөлінген В оқушы көбейтілген сыртта жай ғана 105 қалып қояды. Енді осы жерге мәнін қойып жібере салуға болады. Бізде мынау 2-ге тең, ал оқушынікі 3/5-ке тең, иә. Ой, 3/5. Сонда 2-ні 3/5-ке бөлеміз, оған 1-ді қосамыз. 1/57 болады. 1/57-ні біз 105-ке көбейтсек, 105-ке 165 шығады екен. Шамамен 165 метр. Сонда бірінші жауабы 165 метр болады. Енді егер әр оқушының жылдамдықтары 7 метр секунд болатын болса, олардың кездесу орнының А нүктесінен қашықтығы. Ал егер уже 7 деген болатын болса, онда біз жаңағы формулаға, яғни 1 қосылған В өзен бөлінген В оқушы көбейтілген 105, иә. Онда бұл кезде біз S тең 1 қосылған 2 бөлінген 7 болады. Көбейтілген 105. Осы жерден 2-ні 7-ге бөлеміз, оған 1-ді қосамыз және 105-ке көбейтеміз. Сонда 135 шығады екен. 135 метр. Ал егер тура осындай есеп келіп, мысалы біріншісі А нүктесінен қашықтығын тап десе, және екіншісінде Б нүктесі деген болатын болса, онда жай ғана осыны апарып қоя саламыз мұнда S-тің орнына. Мына жерде болды ғой. Просто арасы минус болады. Міне жауабы А мен F болады екен. Так, келесі есеп. Ой, оптиканың есебі, иә. Суретте К және L айналары және олардың ортасында тұрған I денесі келтірілген. Келесі ара қашықтықтарды олардың мәндерімен сәйкестендіріңіздер. 1 клетка 1 метрге тең дейді. Ең алғаш сұрап тұрғаны I денесі мен оның К айнасындағы кескіні арасындағы ара қашықтық. Так. Біз бәріміз білеміз, иә, мынау дене болып тұр. Мынау айна. Демек, бізде кескін ол мына жақта пайда болады шамамен. Тура 2 клетка осы жақта. Бұны тоже бір I дей салайын. Осы бір нүктеде кескін пайда болады. Мынау көріп тұрғанымыз координатаға ұқсап тұр, иә. Былай қарайтын болсақ. 1, 2, 3, 4. Енді бізге координатасын тауып алу керек. Біз мына жерде біз 0 деп алатын болсақ, мынау Y, мынау X. I-дың координатасы бізде 2-де 4 болады, иә? Жоқ, 2-де 4. Яғни X-іміз 2-ге тең, ал I 4-ге тең. Ал мынанікі керісінше, яғни минус 2-де 4 болады. Өйткені X мына бағытта кетіп болды ғой, минус жаққа қарай. Және бізде екінші бір айна бар. Бұған кейін тоқталамыз. Әуелі біз осыны тауып алу керекпіз. Яғни К айнасындағы кескін арасында қашықтық, яғни I дене мен кескіннің арасындағы ара қашықтықты сұрап тұр. Ал бізде әрбір клетка 1 метрге тең болатын болса, сонда мұны санаймыз. 1, 2, мұнда тағы 2 клетка бар, 3, 4. Сонда 4 метр деген жауапты аламыз. Түсінікті деп ойлаймын. Ал екіншісінде бізде I денесінің К айнасындағы кескіні мен L айнасындағы кескіндерінің арасындағы ара қашықтықты сұрап тұр. Енді бізде мынау L айнасы. Бұл 45 градуспен мұнда ровно жатыр. Демек, бұлай қарай түседі. Сонда оның кескіні шамамен осында жатыр. Мынау жай ғана айна арасында тұрған. Енді бізде осы ара қашықтықты сұрап тұр ғой. Осы ара қашықтықты. Ол ара қашықтықты табу үшін біз не істесек болады? Ажақ бұл ара қашықтық емес, I денесінің К айнасындағы кескіні мен L айнасындағы кескіні. Демек, мынау кескін бар ғой, яғни жазып қойыншы. I дененің К айнасынан пайда болған кескіні мен I денесінің L айнасындағы кескіннің ара қашықтығын сұрап тұр. Арасы неше екен? Міне осы. Енді бұл жерде біз Пифагорды қолдана салуымызға болады. Неге? Өйткені мына жақта санайтын болсақ, бізде осы мына координатаны тауып алайықшы. I-дың L айнасындағы
кескіннің координатасын байқап тұрсаңыздар, x 6, ал y 0-де тұр. Демек 6 0 6 0 деген сөз. Енді былай жасауға болады. Мұнда бұл -2 ғой, мұнда тұр ғой. Сонда мына жақта 2 метр болса, мұнда 6 метр болса, сонда общий мұнда 8 метр болады. 8 метр. Ал y бойынша 4 метр мұнда. 4 метр. И бізде осыны сұрап тұр ғой. Осы айдан мына кескіннен мына кескінге дейінгі ара қашықтық. Осыны сұрап тұр осы жерде. Сонда біз Пифагорды қолдана салуға болады. Яғни қалай болды? Мында sayықшы. Мына жер 4, мына жер 8 и мынаны сұрап тұр. Сонда x квадрат тең болады 8-дің квадраты қосылған 4-тің квадраты. X квадрат тең болады. Так, так, x квадрат тең болады 8-дің квадраты бізде 64, 4-тің квадраты 16, сонда x квадрат тең 80, түбірге алып жіберейік, x тең түбірасы 80. Ал түбірасы 80 дегеніміз бізде 4, 16, 4 шығаруға болады, 16, 5 қалады, түбірасы 5 метр деген жауап шығады. Сонда е жауап шығады екен. Д е жауабы. Так, 35-ші есеп. К нүктесінен екі жарық сәулесі түсірілген жарық сәулесі 1 миллиметрге 1000 штрих бар дифракциялық тор арқылы өтеді дейді. Бірінші табу керек нәрсе ол бірінші жарықтың бірінші реттік максимумы М нүктесіне сәйкес келеді. Бұл жарықтың түсі дейді. Бізде бұл жерде дифракциялық тордың формуласын пайдалану керек. Д синус альфа лямбда. Д синус альфаның формуласы бар бізде, яғни 1 миллиметрге 1000 штрих деп тұр, x бөлінген n дейік, синус альфа к лямбда. Сонда 1 миллиметр ол оның минус дәрежесі. Астында бөлінген 1000 бар, оны былай жазайықшы. 1000 бөлінген м нүктесі деп тұр. М нүктесінде бізде 37 градус болып тұр. Синус 37 бізде беріп болған, мұнда 0,6 деп. Сонда 0,6 тең к бізде бірінші реттік деп тұр. Сондықтан 1-ге тең болады. 1 көбейтілген лямбда. Толқын ұзындығын тауып аламыз, және толқын ұзындығының кестесі бойынша қай түс екенін анықтап аламыз. Енді мынау 1000 үстіне барады да минус дәреже болып кетеді. Сонда 10-ның минус 6 дәрежесі 0,6 тең 1 лямбда, лямбда тең, мынау 0,6-ны біз 1, 2, 3 жылжытсақ 600 болады. Және оның минус дәрежесімен оның минус 6 дәрежесі қосылады, оның минус 9 дәрежесі болады. Яғни x тең ол бізде 600 нанометр болады. Бұл кестеге қарайтын болсақ, 600 нанометрге сәйкес диапазон ол осы сарғылт түс болады. Яғни бірінші жауабы Б болады. Енді екіншісін табайық. Екіншісін табу үшін бізде мұнда біз есептеп қойдық қой, д синус 1 миллиметрге 1000 штрих бар дегенді бөліп, сонда сразу оны минус 6 дәрежесі деп жазайық оны. Енді бізде n нүктесіне қатысты деп тұр, 16 градусты аламыз. Жоқ, 16 емес, уже мына екеуін қосып жіберуге болады, 53, яғни синус 53 градус, яғни 0,8-ді аламыз. 0,8 тең. Ал бізде к уже 2 болады, өйткені екінші реттік деп тұр, 2 көбейтілген лямбда. Сонда 2 мұнда түсе 0,8-ге бөлсек 0,4 болады. 0,4 оның минус 6 дәрежесі лямбда. Лямбда тең 400, оның минус 9 дәрежесі метр, немесе 400 нанометр. 400 нанометр дейік, ол бізде мұнда 450-ден кіші деп тұр, демек күлгін болады ғой. Өйткені 400 деген мұнда диапазон жоқ, ал 450-ден кіші болса, демек күлгін деген сөз. Сонда жауабы Б ашық болады бұл есептің. Келесі жартылай өткізгіштегі электр тасымалдаушылар. Жартылай өткіштегі бұл жерде электрондар, яғни кемтіктер болады. Басқа осы екеуі болуы мүмкін. Болуы мүмкін емес, осы екеуі болады. Басқа варианттардың болуы мүмкін емес. Оң иондар, теріс иондар, жерде протондар, нейтрондар,
кемшіліктер тасымалдайтын бе, тасымалдамайтын бе? Осыған күдіктеніп тұрмын. Жартылай өткізгіштегі, иә? Иә, осы болу керек электрондар және кемшіліктер. Келесі. Жеткізіп, массасы м зарядталған бөлшек біртекті магнит өрісінде перпендикуляр v жылдамдықпен қозғалады. Егер бөлшектің массасын 4 есе артса, оның траекториясының радиусының өзгерісі. Ой, бізде кешірім сұраймын. Бізде мына радиусқа байланысты мынандай формула бар еді. mv бөлінген qb деген. Енді осы жерде бізде массасын 4 есе арттырса, радиусының өзгерісін сұрап тұр. Енді массасы 4m болып кететін болса, v тең qb. Ол белгілі, тура пропорционалды болғаннан кейін радиусы да 4 есе артады. Уже мына проценттерге мән беретін болсақ, 300%-ға артады болады. Неге? Өйткені басында r 100% болды дағыны, соңында 400% болды, яғни 4 есе артты. Сонда басында 100, 400-ден 100 десек 300% болады. Сонда Б д жауабы болады. 38. Герметикалық жабық ыдыстағы идеал газдың ішкі энергиясы артатын процесс. Жабық болатын болса, онда бізде адиабатал сығылу болады бірінші. Изохорал қыздыру да болады. Және сығылу, ұлғаю. Изобарал ұлғаю болады. Герметикалық жабық ыдыстағы идеал газдың ішкі энергиясы артатын процесс. Иә, өйткені А тең минус дельта У ғой. Демек, адиабаталық сығылу болады, изохорал қыздыру және изобарал ұлғаю. Иә. Осы үш жауап болады. А да F. Б д F. 39 есеп, массасы 8 кг дененің кинетикалық энергиясы 1600 джоуль болса, оның жылдамдығы дейді. Тіпті оңай есеп. Е тең mv квадрат бөлінген 2 болатын болса, жылдамдығын табу керек. В квадрат тең 2e бөлінген m болады. В тең 2e бөлінген m түбірдің астында болады. Тең сонда 2 көбейтілген 1600 бөлінген 8-ді түбірдің астына аламыз. Сонда 1600-ді қысқартып жіберейік. 8, мұнда 200 қалады. 200-ді 2-ге көбейтсек түбір асты 400. Демек 20 шығады. 20 метр секунд. Килограмм сағатқа болатын болса, 20-ны біз 3-те 6-ға көбейтсек 72 шығады. 72 км сағат. Дененің қозғалыс теңдеуі мына түрде берілген деді. X тең 5-ті қосылған 0,8-ті квадрат оның басының құрылымдауымен үдеуін анықтаңдар. X тең 5-ті 0,8-ті квадрат. Мына формула емес пе? X тең нүкте V0 қосылған A-ті квадрат бөлінген 2 деген. Осыған қарайтын болсақ, бастапқы жылдамдығы бізде ол 5 болады. Мұнда мінекей 0. Үдеуі бізде 0,8 деп тұр ғой мұнда. Бірақ бізде 0,8 деп тұр. Бірақ 2 бөлінген күйі болып тұр ол. Демек 2-ге көбейтетін болсақ, онда ол 1/6 болады. Демек А тең 1/6 метр секунд квадрат. Е жауабы болады. Сонда Б Е. Иә, сонымен достар, бүгінгі біздің кезекті бір қарсайын нұсқа талдауы осымен тәмам. Зер салып, назар салып көргендеріңізге рахмет. Пайдалы болды деген үміттемін. Енді есеп шығару барысында, нұсқа талдау барысында қандай да бір жіберген қателіктерім, қате сөздерім болса, кешірім сұраймын. Кішкене ауырыңқырап тұрмын. Рахмет тамашалағандарыңызға және келесі кездескенше.